Бүгүн шаһарыбызда клиникалык неврологиялык жана психиатриянын өзөктүү маселелери атты халкаралык клиникалык конференция өттү. Аталмыш жыйынга Түркия жана Англия мамлекеттеринин сондай-ак элибиздин эң жогору санаттагы дарыгер мамандары катысып, тажрыйбелери менен бөлүштү. Шаранын максаты жергиликтүү ак халаттылардын биликтилигин арттыруу. Аталмыш халкаралык конференция жеке жүйесинин кыймыл козгалыс бузулуштарынын кейстерин талдоо боюнча өткөзүлүп отур. Мамандардын айтуу боюнча миллиондон астам тургуну бар мегаполиске арнайы осы ауруларды эмдейтин орталык ашуу кажеттигин айтат. Мәліметтерге сүйенсек, ауруханада диагнозу нактыланбай жаткан 50ге жуук наукас тиркөөдө тур. Бул конференциянын өткөзүлүү максаты шетелден келген дарыгерлер, дарыгер профессорлор жана да тажрыйбасы үлкен дарыгерлерден осы нейро булчукту патологиясы бар наукастардын диагностикасы, эмдөө, соңгу заманы эмдөө чаралары тууралында тажрыйба алмашуу болуп табылады. Ол үчүн биз осы нейро булчукту патологиясы бар наукастардын диагнозу нактыланбай жаткан наукастарды чакырдык. Осы шетелден келген дарыгер профессорлорго көрсөтүп отура, талкууга салып, эмдик нускаулар берип, жана да наукастын саалыгын жана да өмүрлүк деңгээлин жакшыртуу максатында осы конференция өткөрүлүп отур. Мастер-класс форматында. Дарыгер профессорлор чет элден, яны Англиядан, Турциядан жана да Ресейден жана тагы да басқа Казакстандын басқа калаларынан келип жатыр. Тәжірибесі үлкен дәрігерлер. Үшінші мегаполисте мыңнан астам жеке бұлшықеттік тұқым қуалайтын және сирек кездесетін ауру түрлері бар. Соның бірі 22 жастағы науқас қыз. Ол осы диагноз түрімен 2009 жылдан бері арпалысып келеді. Тәжірибелі дәрігерлердің тексеру кезінде науқастың жағдайы пассивті сырттан көмек қажет. Мүгедектер арбасында қозғалады, аяқтарында ісіну байқалды. Әжесінің айтуынша, қозғалыс координациясының бұзылуынан тамақ ішкенде тұншығуы, құлағанда аяқтың қабаттасуы салдарынан әлсіздік пайда болады дейді. Өткенде осында алып келіп Назира санында көрген, содан қандарын бәрінен Андрияға жіберген. Енді сол Лондоннан профессорлар келді, соған келіп көрініңіз деп, соған келіп көрініп атырмыз. Көрініп шықтық жаңа. Жақсы барлығын айтты, көрсетті барлығын. Мен де көрсеттім, қай жері ауырады, қай жері қояды, солардың бәрін. Енді соған байланысты өзінің жаңағы рекомендациясын, назначениесін бәрін береді қазір. Осыдан кейін аурулар көп қой мына жерде, сосын асықтырып жатыр. Мен қуанып тұрмын қызымды көрсеткеніме, осы нелерге жаңағы ағылшын профессорларына, потому что бұл қызды емі жоқ деп айтқан бізге. Біз Москвада ең бірінші 2009 жылы Москвада невроинститутта қаралдық. Одан кейін 2010-11-12 Алматы Астанада болдық. Одан кейін 12, 13, 14 Южный Кореяға бардық. Южный Кореяда шыл қатарынан обследование жасаттық. Онда да бізге бұл аурудың емі жоқ. Емделмейтін ауру, демейлі нейрожүйе заболевание головного мозга деп қойған диагноз. Қазір айтатын шығар, енді диагнозын точно диагноз айтқан жоқ. Бірақ барлық жаңағы обследованиесін нелердің бәрін алып келдім, снимктарын бәрін көрді. Қыздың өзінде көрді, бәрін обследовать етті. Қазір тағы да қан аламыз, айтамыз деді. Қызым 9 жасқа дейін жақсы жүгіріп ойнап жүрген қыз, 9 жастан кейін тәлтіректеп бірте-бірте сүрініп құлап жүрді. Содан кейін бірте-бірте қалды. Осы былтыр коляскамен, немен ходунокпен немен жүретін осы майға дейін. Майдан кейін енді қазір бірде бірыңғай коляскада отырып қалды. Жасы 22-де. 9 жасынан бастап мен сол жүгірдім, содан әлі жүгіріп жүрмін осы, әлі яғыңыз гипотез жүрмін. Енді қоятын шығар, бірінші группа мүгедектігі бар. Басқа, бұдан кейін 5 бала, 4-еуі бар. 5 бала, негізі қызым баласы ғой, немерем. Бұдан кейін 4-еуі нормальный, жақсы. Отадан кейінгі күтім ең басты мәселелердің біріне айналып отыр. Отаның сәтті өтуі тек қана хирург мамандарға қатысты мәселе емес. Отадан кейін науқастың күтіміне де байланысты. Науқасқа көмек бір ғана маманның емес, жалпы жауапты мамандардың бірге жұмыла жасайтын әрекеті. Бүгінгі конференцияда осы бағытта науқастарға түрлі түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Назгүл Батырхан, Рауан Амангелді, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.